Бір кедей қарт ағаш кесуші әйеліне: «Тыңда, маған жүгерін аны пісіріп бер, сонда түсте үйге қайтпай, күні бойы орманда жұмыс істей аламын» деді. Ол орманға барып, ағаш шауып жатқан сәтте, аяқ астынан жынның ұлы пайда бол, сөмкесіндегі нанды ұрлап алып жеп қойды. Тозақта отырған жын әкесі бәрін көріп, қатты ашуланды. Ол ұлын шақырып алып: «Сен ештеңе білмейсің бе? Рұқсатсыз біреудің затын алу ұрлық. Енді жаза ретінде 3 жыл бойы сол ағаш кесушінің жаңғақтарына қарап қызмет етесің» деп ұрысты. Бала қартқа барып бәрін мойындағанда, қарт ашуланудың орнына оны жұбатты. «Ештеңе етпейді балам. Қарның тоқ болса, соның өзі жеткілікті» деді. Мұны естіген бала ұялып қалды. Қарт оның жұмыс істеуіне рұқсат бермеген соң, бала сәл алысырақ барып сиқыр жасай бастады. Ал қарт таңнан бері бар болғаны бір ғана ағашты кесіп үлгерген еді. Ал жын баласы бір сәтте бүкіл орманды жайпап тастады. Ол сондай үлкен үйінде етіп отын жинады. Тіпті 20 өгіз бірігіп те тарта алмайтындай еді. Қартты сол үйіндінің үстіне отырғызып, бүкіл отынды қоса көтеріп, бірден үйіне жеткізді. Отынның көптігі сонша бүкіл ауылға жетерлік болды. Келесі күні екеуі патшаның жұмысына барды. Патша оларға астық тазалау міндетін тапсырды. Әдетте мұндай үлкен астық иінісін тазалау үшін 100 адамға бірнеше ай қажет болатын. Ал бала жерді бірнеше рет тепкілеп алғанда, бүкіл астық бір сәтте тазаланып шықты. Тіпті әр дән түрін бөлек-бөлек үйіп қойды. Патша қатты қуанып: «Қандай сыйлық қалайсың?» деп сұрады. Бала: «Тек бір үлкен қап толы бидай берсеңіз болды» деді. Патша күліп: «Келген кезінде алып кете бер, ешкім бөгет жасамайды» деді. Мұны естіген бала үйіне жүгіріп барып, барлық ескі жыртық жаймаларды, перделерді жинап, бір апта бойы тігіп, алып қап жасады. Барлығы бірігіп қапты сарайға апарды. Қызметшілер қапқа астық құя бастады. Бірақ қап жартылайда толмай, астық таусылды. Мұны көрген уәзірлер патшаға жүгіріп барып айтты: «Патша, уәде деп, тіпті жылдар бойы сақталған ескі бидайды да құюды бұйырды. Сонда да қап толық толмады». Бала: «Алғаным жеткілікті» деп қапты мықты байлап, иығына салып алып, түк ауыртпайтындай алып кете барды. Үшінші күні екеуі бір бай жер иесінің егістігін жыртуға барды. Бұл алқапты жыртуға әдетте кемінде 100 адам керек болатын. Бірақ бала базарға барып 2 бұзау ұстап әкеліп, оларды 12 өгіздей жиық қойды. Сосын сиқыр жасап еді. Бұзаулар зымырандай жүйткіп, аз уақыт ішінде бүкіл егістікті жыртып шықты. Шаруалар таңғалып, жер иесіне бұзауларды сатып алуды ұсынды. Бала: «Маған 12 өгізбен бір себет алтын берсеңіз» деді. Жер иесі келісті. Бірақ шаруалар бұзауларды жүргізе алмады. Олар қозғалмай қойды. Мұны естіген жер иесі баланы шақырды. Бала соқаны бір қолмен ұстап, екінші қолмен бұзауларға аздап жем берді. Сол сәтте бұзаулар қайта жұмысқа кірісті. Жер иесінің айтар сөзі қалмады. 3 жыл қалай өткенін бала өзі де байқамай қалды. Соның арқасында қарт ағаш кесушінің үйі алтынға, астыққа, отынға және өгіздерге толды.